кыргызстандын баш мыйзамын кабыл алуу боюнча жалпы элдик добуш беру 28 шет чет мамлекеттеги кырк ұчасқаларында шайлоо участкаларында өттү жалпысынан чет өлкөдө ачылган шайлоо тилкелеринде жаран добуш берди чет бардық тілкелерде тилкелерде шайлоо процесси мыйзамга ылайык санитардық эпидемиологиялық нормаларды сактоо менен өттү тышкы иштер министрлигинен бул жолку шайлоодо кыргызстандан тышкары жүргөн шайлоочулардын тизмеси референдумға қатысушылардың ақырғы тезмесіне 58598 шайлаушы кіргізілген. Бірінші болып Бішкек уақытысы бойынша саат 3.00-ді Южна Сахалинск шарындағы Қырғыстандың Расиядағы елшілігінің кенгсесінің аймағындағы шайлау ұчастығы ашылған. Ақырғы ол Вашингтандағы елшілігінің аймағында ашылған шайлау ұчастығы 12 апрелді бишкек уақытысы бойынша саат 6.00-ді өз аяқтады.